Алматы облысында бюджеттің 1,5 миллиард теңгесіне тартылған газ құбыры қараусыз қалғандықтан құлап жатыр. Ал 15 мыңнан астам халық тұратын 3 ауылдық округтің жұрты 5 жыл бұрын тартылған құбыр арқылы көгілдір отынның келмегеніне наразы. Ауыл әкімдері болса газдың келмеуі елді мекендердегі мекемелердің жұмысына да тұсау болып тұр деп шағымданады. Қараусыз қалған құбырдың қасында қауқарсыз халық пен әкімдердің зарын тілшіміз Әмірболат Құсайынұлы тыңдап келді. Қыруар қаржым салған газ құбыры жолдың бойын жағалай, осылай шетінен құлап жатыр. Тіреуіштері түбімен қопарылып қалған. 5 жыл бұрын тартылған газ құбыры үш ауылдық округтегі 5 елді мекенді көгілдір отынмен қамтамасыз етуі тиіс еді. Алайда жұмсалған ақша өздеріңіз көріп тұрғандай жерге ұшқан. Құбырды тартуға Алматы облысының әкімдігі 2014 жылы бюджеттен 493 миллион теңгеден астам қаржы бөлген. Бюджеттен берген қаржыға Алматы газ монтажы акционерлік қоғамы мердігер ретінде 45 шақырымды құбырды тартқан. Бірақ одан бері 5 жыл өтсе де көгілдір отын сол қалпы келмеген. Ақсеңгір ауылының адамдары су мәселесін шеше алмай отырған басшылардың газ әкелеміз дегеніне енді сенбейміз дейді. Нет воды. В 21 веке живем. Воду дают на 2 часа. Она даже вот... Вот в начале улицы поселка еще немножко бежит, а там уже все, даже не успевают эту воду взять. Воды нету, газа нет. Уже который год обещают. Акимы приезжают каждый год и каждый год обещают. В этом году у вас будет газ. И это длится уже лет 6, наверное. Вот. Газжок. Соны енді халықтың атынан, ақсақалдар атынан осыны көмектесулеріңізді сұраймын. Ауызсуды неқтан тасып ішеміз. Тасып ішетіндер, тасып ішет, тасып ішпейтіндер. Енді әркім шамасына қарата әкеп ішеді, баклашкамен әкеледі, флякпен әкеледі. Газ келсе дейді, оған ешкім әкелмейді, амалымыз жоқ, жүрміз. Ұзынағаш ауданына қарасты Қызылсоқ пен Қазыбек бекет арасындағы магистралды газ жолының бойында 15 мыңнан астам халық тұратын 5 ауыл бар. Халықты қойып ауылдық округтің әкімдері де жоғарыдағылардың ісін түсіне алар емес. Қожайынсыз қалған құбыр құлап халық күдерін үзген әкімдер онсыз да шалғайда жатқан жұрттың жұмысын жандандыруға бұл келеңсіздік кедергі келтіріп тұр дейді. Бір мектеп бар, үлкен больница бар, темір жол бар. Леп бар, жан, заводымызда газ керек. Ана жерде Алатау кешенінде үлкен гостиница 5 жылдай болды. Сол газды жаңағы былай қазақша айтқанда сарғайып күтіп отырмыз. Жанымыздан өтіп жатқан газ ғой мына транзитный газ. Осы жерден алынып, Талдықорғанға барды газ. Біз мына газдың түбін дергесінде тұрып, халықтың кішкене возмущениесі бар. Міне біз іргемізде тұр ғой, міне жерде бір 100 метр жерде тұр. Біз сол газды, енді ол халық түсінбейді, біз нақ соны бүйтіп ала салмаймыз дейді. Газ жоқ. Қараусы болғаннан кейін кейбір жері құлап та жатқан газ жай бар, бірақ енді оны біз енді өз шамамыз келгенше қайтып қалпына келтіріп жатырмыз. Бірақ дегенмен де енді қараусыз дүниенің аты қараусыз, соған ие болып ауылға газ тартырса 784 түтін бар осы біздің елді мекенде. Ұзынағаш аудандық әкімдігінің өкілдері қаңырап құлап жатқан құбырға Алматы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы жауапты деді. Айтуынша облыс ауданның қармағына да ауыл ішіне газды кіргізіп беруге дайын компанияларға да бермей отыр. Қазір уақытта облыстық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасына ары қарай эксплуатацияға беруге бойынша сенімді басқару, яғни сенімді басқаруға беру туралы ұсынысының бәрі берілді. Жалпы халықты газбен қамтамасыз ету үшін тағы қанша қаржы сұрап отырсыздар? Оны айта алмаймын қазір. Аудан басшысының сөзіне түсінгеніміз осы уақытқа дейін қажетті құжаттар реттеумен ғана уақыт өткен. Тек облыс сенімді басқаруға берсе, ауылдардың арасына газ тартуға ниетті компания да дайын көрінеді. Әмірболат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.